Екінші есеп. А және Б қалаларының арасы 140 километр, ал картада ол 7 миллиметрге тең. Осы картаның масштабын табыңыз. Яғни бізде жер бетіндегі ұзындығы 140 километр, ал картадағы ұзындығы 7 миллиметр. Бізге масштабты табу үшін екеуінің өлшем бірліктерін бірдейге келтіру керек, яғни километрді миллиметрге немесе миллиметрді километрге. Бізге жеңілі ол 140 километрді миллиметрге айналдырған. Бұлай жазайық. 1 километр ол 1000 метрге тең. Ал 1 метр ол 100 сантиметрге тең. Сондықтан 1000 метрді сантиметрге айналдыру үшін осы 1000-ға 2 нөлді тіркеп жазамыз. 100 000 сантиметр болды. Енді сантиметрді миллиметрге айналдыру үшін 1 сантиметрде 10 миллиметр бар. Демек осы санға тағы да нөлді тіркеп жазамыз. 1 нөлді тіркейміз. Сонда бізде 1 миллион миллиметр шықты. 1 миллион миллиметр болса, онда біздің жер бетіндегі ұзындығы 140 километр дегеніміз ол 14, 140 және соңына 6 нөлді тіркеп жазамыз, яғни 140 миллион миллиметр болады. Егер бізде жер бетіндегі ұзындығы бар болса және картадағы ұзындығы бар болса, біз оның масштабын таба аламыз. Себебі масштаб дегеніміз ол картадағы ұзындығының жер бетіндегі ұзындығына қатынасы. Демек, 7-нің 140 миллионға қатынасы. Мұнда жеке жазып алайық. 7-нің 140 миллионға қатынасы. Енді біз бұл қатынасты 7-ге қысқарта аламыз, яғни 7-ні де 140 миллионды да 7-ден 1-ге көбейтеміз дейік. Ендеше бізде 7-нің орнында 1 шығады, ал мұнда 140 миллионды 7-ге бөлгенде 20 миллион шығады. Демек, біздің картаның масштабы 1-де 20 миллионның қатынасындай. Яғни, дұрыс нұсқасы Б нұсқасы.